Ассалаумағалейкум достар, байланысты Муслим Муса. Бүгінгі сабаққа қош келдіңіздер. Жалпы айтатыным, көптеген бизнесмендердің арасында және де енді бизнес бастап келе жатқандардың арасында проблемалар бар. Ол қандай проблема? Клиент жоқ, немесе клиент бар, бірақ аз, аптасына 5-6 заявка ғана түсіп жатыр деген сияқты әртүрлі проблемалар бар. Егер сізде де осындай проблема болса, уайымдамаңыз. Бұл проблеманы шешуге болады. Егер сіз өзіңіздің бизнесіңізде клиент санын көбейткіңіз келсе, және де компанияңызды, бизнесіңізді интернет арқылы дамытқыңыз келсе, сізге жарнама қосу қажет. Сізге интернетте жарнама қосу қажет. Жарнаманың екі түрі бар: контекстік жарнама, таргеттік жарнама. Бүгінгі сабағымыз контекстік жарнама туралы болады. Контекстік Google жарнамасы дегеніміз не? Бұл қашан адамдар өзіне керек нәрсені интернеттен іздеп жатқан кезде, мысалы бір адам үйіне забор орнатқысы келеді, тағы біреуі үйіне кухонный гарнитур сатып алғысы келеді. Мен мысалы фильтр для воды сатып алғым келеді, ал сіз үйіңізге штор перде сатып алғыңыз келеді. Қашан адамдар өзіне керек нәрсені интернеттен іздеп жатқан кезде, сол адамдарға турадан тура сіздің сайтыңызды, сіздің компанияңызды көрсетуге мүмкіндік беретін жалғыз жарнама құралы. Қазір сіздерге мысалмен түсіндірем, сол кезде барлығы түсінікті болады. Мысалы бір адам үйіне натяжный потолок орнатқысы келеді. Ол адам инстаграмға кіріп, реклама күтіп отырмайды, маған қашан натяжный потолоктың рекламасы шығады деп. Ол адамға себебі срочно натяжный потолокты орнату керек 1-2 күннің ішінде. Ол адам не істейді? Барады да интернетке барады, Google-ға кіреді, натяжный потолок в Алматы деп жазады. Сәйкесінше мынандай сайттар шығады. Осы сайттарға кіріп шығып, кімнің бағасы нормально, кім сапалы жасайды, соған тапсырыс береді. Сол секілді тағы бір адамға стол сатып алу қажет. Ол да Google-ға жазады: стол купить Алматы деп. Сосын осы сайттардың біреуіне кіріп, столға тапсырыс береді. Және де айта кететінім, барлығымыз YouTube-ға кіреміз. YouTube-ға кіріп, енді бір видеоны көрейін деп жатырсақ, осындай реклама шығады бізде. Ол YouTube-тағы пропустить рекламасы. Бұл да контекстік жарнама болып табылады. Яғни сіз өзіңіздің бизнесіңізді дәл осылай жарнамаласаңыз да болады, немесе бірден YouTube-қа пропустить рекламасын қосып жарнамаласаңыз да болады. Және де тағы да айта кететінім, қаншама сайттарға кіреміз ғой интернетте. Әртүрлі үлкен сайттар, кіші сайттар. Сол кезде байқасаңыздар, сайттың ішінде рекламный баннерлер тұрады. Шетінде кішкентай X деген кнопка сияқты тұрады. Бұл да бізде контекстік жарнама болып тұрады. Көрдіңіздер ме? Яғни үлкен сайттарға кірсек, ішінде рекламалар шығып тұрады. Оң жақ шетінде, сол жақ шетінде, жоғарыда, төменде. Бұл да бізде контекстік жарнама болып табылады. Бұның терминдік атауы КМС деп аталады. Достар, айта кететінім, контекстік жарнама арқылы сіз өзіңіздің товарный бизнесіңізді де, услуга бизнесіңізді де дамыта аласыз. Сосын айта кететінім, контекстік жарнаманың мақсаты сіздің проблемаңызды шешу. Себебі бизнесмендердің барлығында яғни проблемалары сол бәрі бірдей. Клиент жоқ, клиент аз деген сияқты. Сіз контекстік жарнаманы өзіңіздің бизнеске қолдану арқылы сіз өзіңіздің проблемаңызды шешсеңіз болады. Қазір енді мен сіздерге контекстік жарнама мен таргет жарнаманың айырмашылығын айтып кетейін. Контекстік жарнамада қалай болады? Контекстік жарнамада клиент сізді өзі іздеп келеді. Мен өзім іздеп барам сізді. Маған үйіме натяжный потолок керек, Google-ға жазам, сіздің сайтты көрем, сізге звондаймын, мен сізді өзім іздеп барам. Ал таргет жарнамада олай емес. Таргет жарнамада сіз клиентті іздеп барасыз. Сіз клиентті іздеп барасыз. Контекстік жарнамада горячий клиенттер, таргет жарнамада теплый және холодный клиенттер. Қазір сіздерге мысал көрсетем. Мысалы, бір адамға үйіне бір апталықтың ішінде мебель орнату қажет. Ол адам интернетке кіреді, заказать мебель в Алматы деп жазады, сосын осындай сайттарды көреді. Осы сайттарға кіреді де мебельге тапсырыс береді. Бұл бізде контекстік реклама. Ал мынау бізде таргет реклама. Таргет рекламада қалай? Біз инстаграмда отырамыз, мебель заказ беремін деген пока әлі ой жоқ, бір-екі айдан заказ беріп қалуы мүмкін деген сияқты сондай ойым бар. Бірақ данный момент керек емес маған мебель. Сөйтіп инстаграмда посттарды қарап отырған кезде маған реклама шығады. Хотите заказать корпусную мебель? Изготовим любой сложности от 7 дней, доставим и соберем за 1 день. Уже менде интерес болады. Сосын WhatsApp-тарына жазамын, немесе сайттарына кіріп заявка тастаймын. Мен олар үшін қазір данный момент теплый немесе холодный клиентпін. Вот бізде таргет жарнама мен контекстік жарнаманың айырмашылығы осыда. Таргетте теплый және холодный клиенттер, контекстік жарнамада горячий клиенттер. Достар, айта кететінім, егер сіз
өзіңіздің бизнесіңіздің шебері болсаңыз, яғни сіз товарный бизнеспен айналысасыз немесе услуга бизнеспен айналысасыз, иә, өзіңіздің бизнесті жақсы білетін болсаңыз, мен сіздің жеке маркетологыңыз болуға дайынмын. Яғни сіз өзіңіздің компанияңызды контекстік жарнама арқылы және де таргет жарнамасы арқылы дамытқыңыз келеді, клиент санын көбейткіңіз келеді, мен сізге көмектесуге дайынмын, сіздің жеке маркетологыңыз болуға дайынмын. Егер менімен жұмыс жасағыңыз келсе, маған инстаграмға жекеге жазсаңыз болады. Инстаграм парақшам muslim.musa.kz, мінекей төменге қойдым, маған жекеге жазыңыздар, сол жақта бағасын барлығын келісіп сөйлесеміз. Достар, сіздерге бір кеңес айта кетейін. Менің тегін сабағым бар, 11 минуттан тұратын. 2023 жылы күніне таргеттен 50-ден аса заявка алып отыру үшін не істеу қажет деген менің тегін сабағым бар. Осы тегін сабақты сіздерге көруге кеңес беремін. Қазір сіздерге сол жақ шетте заставка подсказка шығады, соның үстінен басып, осы тегін сабақты көрсеңіздер болады. Сіздермен бірге болған Муслим Муса. Сұрақтарыңыз болса, төменге комментарийға жазып кетіңіздер. Барынша қысқа уақытта бітіруге тырыстым. Сіздердің уақыттарыңызды алғым келмейді.